Швецияда азаматтық қорғаныс қызметі қайта жанданады. Бірінші кезеңде наурыз айына дейін муниципалды құтқару қызметіне 3000 адам алынбақ. Бұл туралы Швецияның премьер-министрі Ульф Кристерсен мәлімдеді. Біз азаматтық қорғаныс қызметін қайтадан қалпына келтіріп жатырмыз. Әзірге бұл іске қанша адам қамтылатынын нақты білмейміз. Дегенмен азаматтық қорғаныстың муниципалдық қызметінің дайындығы қазір жоғары еместігін және қарулы шабуыл жасалса талапқа сай келмейтінін көріп отырмыз, дейді Ульф Кристерсен. Бірінші кезеңде азаматтық қызметке құтқарушылардың жұмысынан хабары бар азаматтар шақырылады. Үкімет осы кезде азаматтық қорғаныс қызметін кең ауқымда қайта құруға күш салмақ. Ал бұл қызметке шақырылғандар соғыс жағдайында көмек көрсету бойынша қосымша дайындық жұмыстарынан өтеді. Швециядағы азаматтық қызмет елдің қорғаныс жүйесінің бір бөлігі болып саналады. Әскер жасындағы азаматтар 1995 жылдан 2008 жылға дейін осы салада тер төкті. Еліміздің азаматтық авиация комитеті 2023 жылы Қазақстаннан қандай халықаралық рейстер ашылатынын хабарлады, деп жазады Tengri Travel. Комитет өкілдері рейстердің географиясын кеңейту жұмыстары жалғасып жатқанына тоқталды. 2023 жылдың көктем жаз айларындағы навигация кезеңінде Астанадан Дохаға, Ақтау мен Шымкенттен Анкараға, Алматы мен Ақтаудан Мединаға, Астанадан Бакуге және Шымкенттен Душанбеге рейстер ашылады. Бұған қоса Астана, Алматы, Ақтау, Түркістан және Атыраудан Стамбулға, Астана мен Алматыдан Анталияға, Алматыдан Баку, Тбилиси, Пхукет пен Мале қалаларына рейстерді ұлғайту жоспарланып отыр. Малайзиялық Air Asia X лоукостеры биылғы көктем мен жазда Куала-Лумпурдан Алматыға, ал Тай Air Asia Бангкоктан Алматыға рейс ашуды жоспарлапты. Қазақстандық әуе компаниялары Алматы-Тель-Авив бағыты бойынша Израильге аптасына 2 тұрақты рейс жасау мәселесін сықтап жатыр. Азаматтық авиация комитеті аптасына 477 рейс жиілігімен 108 бағыт бойынша әлемнің 30 еліне халықаралық рейстердің қалпына келтірілгенін жеткізді. Ұлыбританиядан ұшырылған зымыран тасығыш орбитаға көтеріле алмады, деп хабарлайды Синьхуа. Start Me Up зымыранын ұшыру миссиясы дүйсенбі күні кешке басталған еді. Зымыран тасығыш 7 тапсырыс берушінің 9 жерсерігін орбитаға шығаруы тиіс еді. Ұшаққа бекітілген зымыран Атлант мұхитының үстінен ұшырылды. Осыдан кейін ол бірінші сатыдағы қозғалтқышын іске қосып орбитаға көтеріле бастады. Бұл іс шамамен 45 минутқа созылуы керек еді. Егер бәрі жоспарға сай сәтті жүзеге асырылса, бұл Ұлыбритания мен күллі батыс Еуропа тарихындағы алғашқы орбиталық ұшырылым болар еді. Алайда орбитаға шығуымызға әлдебір жағдай кедергі келтірді, деп мәлімдеді америкалық компания өкілдері. Зымыраннан ақау шыққаны туралы хабарға қарамастан, ұшырылымды ғарыш айлағынан тамашалаған жүздеген адам жерге қонған аппаратты қошеметпен қарсы алды. Норвегия 2027 жылы шайбалы хоккейден әлем чемпионатын өткізуге берген өтінімін қайтарып алды. Халықаралық шайбалы хоккей федерациясының ресми сайтына сілтеме жасаған «Казахстанская правда» осылай деп жазыпты. Норвег үкіметі Берум мен Тронхеймде турнирлік матчтарды өткізу туралы өтінішті қабылдамаған көрінеді. Норвегияның сөзге келместен ойынды өткізуден бас тартқаны көңілімізді қалдырғаны рас. Шайбалы хоккейден өткізілетін әлем чемпионаты 1994 жылғы олимпиададан кейінгі ел тарихындағы ең үлкен байрақты бәсеке болуы тиіс еді. Біз нысандарды қайта пайдалануды және тұрақты дамуға инвестиция салуды ұсынғанбыз. NIHF президенті Так Петерсонның қынжылысы сайтта осылай келтіріліпті. Енді бұл дүбірлі доданы өткізуге тек екі үміткер өтініш білдіріп отыр. Осылайша шайбалы хоккейден 2027 жылғы әлем чемпионатын өткізу құқығына Германия мен Қазақстан таласады. Ақырғы шешімді жыл сайын өткізілетін конгресс шығарады, яғни алдағы мамыр айында әлем чемпионатын өткізетін ел белгілі болмақ. Басылымның жазуынша, былтыр қыркүйекте Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев халықаралық шайбалы хоккей федерациясының президенті Люк Тардифті қабылдады. Тараптар хоккейді дамыту және танымал етуді, сондай-ақ Қазақстанда ірі халықаралық турнирлерді өткізу мәселелерін талқылады.